Ақтөбедегі қос кісі өлімі. Қайғылы оқиғаға қатысты бар деген күдікпен 13 адам ұсталды. Арасында түнгі клуб директоры да бар. Ақтөбеде екі жігіттің өліміне қатысы бар деген күдікпен 13 адам ұсталды. Арасында оқиға орын алған түнгі клубтың директоры да бар, деп хабарлайды Стан-кз ақпарат агенттігі. Бұл жөнінде полицияның баспасөз қызметі мәлімдеді. Ақтөбе облысының полиция департаменті 26 қазанда Ақтөбе қаласындағы түнгі клубтардың бірінде екі адамды өлтіру фактісі бойынша қылмыстық істі тергеуді жалғастыруда. Осы қылмысқа қатысушылардың барлығы ұсталып, соттың қаулысымен тергеу мерзіміне қамауға алынды. Қылмысты жасады деген күдікпен барлығы 13 адам ұсталды. Ұсталғандардың барлығы қылмыстарға қатыстылығы тексерілуде. Сонымен қатар, осы ауыр қылмыстың жасалғаны туралы айтпаған және уақытылы медициналық көмек көрсету шараларын қабылдамаған үшін осы түнгі клубтың директоры ұсталды делінген полиция дерегінде. Бұл клубтың лицензиясының күшін жою және оны жабу туралы сотқа талап енгізіледі. Қылмыстық істі тергеп тексеру аясында алдағы уақытта полиция департаментінің бастамасымен барлық көңіл көтеру орындары азаматтарының қауіпсіздігі талаптарының сақталуына, лицензиясы бар күзет субъектілерінің тартылуына тексеріледі. Қылмыстық істің тергелу барысы туралы ақпарат қоғамға қадағалау органымен келісім бойынша ұсынатын болады, деп қосты полиция. Еске салайық, 26 қазанда Елек өзенінің жағасында Нокина көшесінің бойындағы Оазис Монша көшенінен алыс емес жерде зорлық пен өлім белгілері бар екі ер адамның мәйіті табылған. Кейін кейбір телеграм арналарында бір топ жігіттің екі жігітті аяусыз соққыға жыққаны түсірілген видео пайда болды. Видеолардың бірінде қылмыс Ақтөбеде ойын-сауық мекемелерінің бірінде болғаны туралы айтылады.